Сәлеметсіздер ме, қымбатты менің көрермендерім. Бүгін сіздерге мен тез дайындалатын, 20 минутта дайын болатын тауық етінен, тауықтың төс етінен жасалатын тағамды ұсынғым келіп отыр. Оны жаңа орысша айтқанда сосиска дейді, қазақша айтқанда кәдімгі шұжықтар. Тауық етінен жасалатын, өте дәмді, уақытыңызды көп алмайды. Міне көріңіз, ішін ашып, кесіп жеп жатырмыз, өте дәмді болған. Балашағыңыздың бәріне ұнайды. Сізбен біз бұл осыны қазір жасап көрейік. Бұл тағамды жасау үшін бізге керекті азық түлік. Көп азық түлік кетпейді. Бізге мынау тауықтың сүбе етін алдық. Бір 800 грамдай, бір бас пияз алдық. Бір екі сарымсақ алдық, қалағанымызша. Сосын бір екі қасық қаймақ алдық. Жұмыртқаның ағын ғана алдық, сарысын алмадық. Сосын мынау тұзымен дәмдеуіштер. Енді қазір мынаны турап, ет тартқыштан өткізіп алуымыз керек. Міне, ет тартқыштан өткізіп келдік. Пиязын бәрін. Енді мына екі қасық қаймағымызды салуымыз керек. Жұмыртқаның ағын салуымыз керек. Енді мына дәмдеуіштер. Міне, қызыл бұрыш, қала бұрыш. Сосын мынау мята дейді ғой, жалғыз сосын тұзы бар. Бәрін араластырып алдық. Енді мұны қолмен әдемілеп мұжып құрғылауымыз керек етті. Мына жаңа шегілген әдемі етімізді бәрін шегіп, әдемілеп, араластырып, ұрып, енді мынандай жаңағыдай тамаққа арналған пакетке салдық. Енді осыны мына духовканың салатын пакетіне. Орналастыра беріңіз осылай. Міне. Енді келесісі. Керемет іске басар болады. Балаларыңызда жақсы жейді бұны. Сосиски деп бөліп түрлеп жейді балаларыңыз. Қараңыз жасалу оп-оңай. Қолыңызбен қайырып-қайырып жіберіңіз. Міне осылай жасай беріңіз. Міне әдемілеп бәрін жасап қойдық. Ұзын-ұзын етіп. Қатлет дейміз ба, түске басар дейміз ба, сосиски дейміз ба. Ол мен әлемдеп қолап қойыңыз, қазір енді духовка қыздырып қойыңыз, духовкаға барады. Духовкада көп болса 20 минут тұрады, болды. Дай, міне духовкадан шықты әдемі шұжықтарымыз, тауықтың шұжықтары. Қазір дастарханға барады. Бір айтарда кететіні 15 минут тұрады екен. Енді дастарханға келеді. Күшті. Міне қарама, керемет қараңыз, тағам дастарханға келді. 20 минутта дайын болатын, уақытыңызды көп алмайтын тауықтан жасалған әдемі шұжық. Бұны жаңа жылдық дастарханыңызға қойсаңыз да болады. Мынаны кісілеріңіз кеседе қоя салсаңыз да болады. Қалай ұсынсаңыз да өз еріктеріңіз. Ең бастысы тез дайын болатын, өте дәмді, балашағыңыздың барлығына ұнайтын тағам. Уақытыңызды да көп алмайды. Егер осы менің әдісім ұнаса, лайк басып, комментарий жазыңыздар, өздерің ойларыңызды пікіріңіздер, ойларыңыздың барлығы маған өте маңызды. Астарыңыз дәмді болсын.